Бәріңізге сәлем қыздар. Бүгін өте дәмді әрі оңай дайын болатын қыс мезгіліне салат дайындайтын боламыз. Банкіге жабамыз. Өте ерекше әрі дәмді болып шығады. Мен жасаған рецептімен сізде жасап көріңіз. Осындай суы әрі тәбет ашардай болып шығады. Ең алдымен банкілерімізді, қақпақтарымызды біздер осылай стерильдеп аламыз. Өзіңіз қалауынша чайникке немесе мантоваркеге бола береді. Бізге керек заттарымызды қарап алайық. Баклажан қойылған жоқ. Бізге баклажан қажет болады және болгар бұрышы, ащы бұрыш, пияз қажет болады, қызанақ, сарымсақ, сәбіз және 9% уксус қажет болады, май және шекер, тұз қажет болады. Ең алдымен бізге салат болғандықтан баклажандарымызды осылай ірі етіп турап аламыз, себебі қазір қайнаған кезде көрінбей қалмас үшін. Содан кейін үстіне тұз салып баклажанның барлығын жақсылап араластырамыз да қалдырып қоямыз бөлек. Енді біз қазір бұрыштарымызды, болгар бұрышымызды ірі етіп тураймыз. Салатымыздың ішінен көрініп тұру үшін болгар бұрыштарымызды осылай ірілеу етіп турап шығамыз. Енді пиязымызды осылай жіңішке етіп турап шығамыз барлығын. Қызанақтарымызды енді ет татқыштан өткізуге ыңғайлы болу үшін осылай керек емес жерлерін алып тастап, төртке бөліп дайындап аламыз. Біздің қызанақтарымыз міне дайын болып қалды. Бұны қазір біз бірінші құятын боламыз қызанағымызды. Енді келесі кезекте ащы бұрышымызды ұсақтап турап аламыз. Осындай үлкендеу біреуін немесе ащы бұрышыңыз кішкентайлау болса 1,5 қоссаңыздар болады. Енді сарымсағымызды да үккіштің көмегімен осылай өткізіп аламыз. Бұларды біз ең соңында қосатын боламыз. Келесі кезекте біз сәбізімізді үккіштен өткізу керекпіз. Міне дайындап қойдым. Өткізіп енді қазанымызға сұйық майымызды құйып, үстіне қызанағымызды құямыз осылай. Үстіне шекерімізді, тұзымызды салып, барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Содан кейін енді қазанымыздың қақпағын жауып қоямыз. 3-4 минут көлемінде қызанағымыз бұрқылдап қайнағанша. Міне қыздар қайнады. Енді біз дайындап қойған бұрышымызды саламыз. Содан кейін өткізіп қойған үккіштен сәбізімізді саламыз. Барлығын бір араластырып алып, осылай үстіне енді турап қойған жуамызды саламыз. Үшеуін қосқаннан кейін барлығын бір жақсылап араластырып аламыз. Қазір менде оттың асты орташа көлемде тұр. Қақпағын жауып, енді бұрқылдап қайнағанша тағы да 10 минутқа қалдырамыз. Енді баклажандарымызды суға салып, барлығын осылай бір шайып аламыз. Суын сорғытырып алып, осылай қазандағы қайнаған салатымызға үстіне саламыз. Барлығын ожаумен жақсылап бір араластырып аламыз. Орташа отта тұра береді осылай. Қақпағын жауып, тағы да 15 минутқа қайнататын боламыз. 15 минут уақыт өтті қыздар, біздің көкөністеріміз бұрқылдап қайнап жатыр екен. Енді үстіне сарымсағымызды, ащы бұрышымызды және уксусымызды құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Оттың астын бұқтырып, қазанымыздың қақпағын жауып, 5 минутқа баяу отқа қоямыз. Көп қайнатсақ, көкөністеріміз езіліп кетеді. Міне 5 минут уақыт өткеннен кейін мен алдым. Енді алдын ала стерильденген шыны ыдысымызға барлығына осылай құйып шығамыз. Шыны ыдысымыздың қақпағы осындай брамбалы түріне жаптым. Оның қақпақтарында алдын ала стерильдеп алдым. Қыс мезгіліне өте тамаша салат, салқын жерге сақтап қойсаңыздар болады.